Қайырлы күн, құрметті әріптестер, интернхирургтар. Бүгінгі біздің видео лекциямыздың тақырыбы ішек өтімсіздігі. Жоспарға сәйкес анықтамасы, этиологиясы, патогенезі, жүктелігі, клиникасы, емі, оперативті түрлері. Хирургиялық аурулардың ішінде жедел ішек өтімсіздігі осы уақытқа дейін операциядан кейін бөлім қаупінің жоғары болуымен анықталады. Ішек өтімсіздігі ауыр түрде өтетін ауру. Термин Илиус осы аурудың бізге дейін ескі атауы ішек айналуы болған. Орта ғасырда бұл ауру түрінде дәрігерлер көмек көрсете алмаған. Ащы және тоқ ішектің анатомиясына келетін болсақ, ащы ішектің жалпы ұзындығы 8,5 метрге дейін болады. Соқыр ішекке қарай түсіп шырышты қатпарларын құрып, бұлшық етпен қапталған Баугини заслонкасын түзеді. Бұл бұрыш элицикальды бұрыш деп аталынады. Тоқ ішектің ұзындығы 1,5 метр. Бұдан соқыр ішекті әкелгіш бауыр, көлденең тоқ ішек, көк бауыр бұрышы, әкеткіш ішек, сигма тәрізді және тік ішек деп бөлінеді. Ащы ішек пен және тоқ ішектің оң жақ жартысы жоғары шар жақ артериясымен қамтамасыз етіледі. Тоқ ішектің сол жақ бөлігі төменгі шар жақ артериясымен қамтамасыз етіледі. Ішек веналары бір аттас артерияға сәйкес болады. Төменгі шар жақ венасы жоғарғысымен қосылып, көк бауыр венасы порталды венаның бағанын құрайды. Бұл бауырға қан тасымалдайды. Ащы ішекте асқазан және ұйқы безінің көмегімен дайындалған сұйықтықтарды және белоктарды, майларды, көмірсорларды сіңіреді. Тоқ ішектің ең басты судың сіңірілуі болады. Ащы ішектің 2-3 бөлігі алып тасталғанда ағзаның қоректену бұзылмайды. Ал мақын ішектің резекциясында біраз ауыртпашылық тудыруы мүмкін. Ащы ішектің жылан көзінде ағзаның жүдеуі және өлімге тез әкелуі мүмкін. Тоқ ішекті толық алып тастағанда науқасы жағдайы өзгеріссіз, кейіннен жиі және сұйық нәжіс байқалады және сұйықтықтарды қажет етіп тұрады. Құрсақ ішілік нәрестеде әртүрлі аномалиялар болуы мүмкін, кейіннен ішек өтімсіздігіне әкеліп соқтыратын. Мысалы, меккель дивертикулум элицикальды бұрыштан 1 метрге дейін орналасады. Гиршпрунг ауруы, мегаколон немесе мегасигма. Бұл тоқ ішектің толығымен кеңеюі немесе бір аймақтағы бөлігінің кеңеюі. Баланың тоқ ішегінің диаметрі 22 сантиметрге дейін болады. Мальтратация 12 елі ішектің жоғары тұруы. Асқазан ішек жылдарының кейбір бөліктерінің қосарлануы. Этиологиясы жедел ішек өтімсіздігінің дамуына бейім және әсер ету факторларын айырамыз. Бейім болу факторлары туа біткен, меккель және айтқан факторлар. Екінші, ішектердің түйілуі, іш түсуі, жабысқақ деформация, ішектің басылуы. Үшінші, ішек қуысының әртүрлі бөгде заттардың болуы, тастар, нәзіштің тастары, аскаридалар. Сонымен қатар ішек қабырғасында немесе көрші мүшелерде кисталар, жүктілік, жатыр және тағы басқа. Төртінші, мүшелердің артық қозғалуы, гиперперистальтикасы. Екінші, алиментарлы фактор, тамақтану ережесінің бұзылуы. Бір уақытта тамақтанбасы. Екінші, толық тамақтанбау. Май клеткаларын азаяу. Құрсақтағы бұлшық ет тонусын төмендеу. Ішектің моторлық функциясын өзгеруі. Әсер ету факторлары үшке бөлінеді. Құрсақ ішілік қысым жедел көтерілу, физикалық күш түсу, асқазан жолына көп тамақтың түсуі мен ауыртпашылық тудыруы. Ішек өтімсіздік жағдайында пайда болуына әсер ететін жағдайлар ол апаттар 1 және 2. Осы келтірілген мысалдар алиментарлы факторлар әсерінен болған. Қазіргі кездегі ішек өтімсіздігін жиі кездестіру ол ішек жабысуы. Ішек өтімсіздігінің патогенезіне келетін болсақ, ағзада жалпы және жергілікті көріністермен байқалады. Странгуляциялық кезінде ішек көп өзгерістер болады. Өйткені онда шыжырқайдың қан тамырлары зақымданады. 3-4 сағаттан кейін қан құйылулар болады. Қысылған түйінде перистатика болмайды. Өйткені онда сұйық жинау және жел кеңейтіп тұрады. Кейінірек тамырлардың тромбозы болады. Ішек қуысын токсикалық заттар қанға түседі. Гистамин, холин, серотонин, кетохламиндер. Бұлар тамыр орталығына барып әсер етіп қысымын төмендетеді. Сонымен қатар жедел ішек өтімсіздігінің жергілікті өзгерістері кезінде жалпы бұзылыстар байқалады. Ішек өтімсіздігі болған жағдайда ағзаға тәулігіне 10 литрға дейін сұйықтық жолданады. Қалыпты жағдайда 1 литр сілекей, асқазан сөлі, өт, ұйқы безінің сөлі, ішек сөлі. Осы сұйықтар ағзадан
құсық массасымен жоғалады, ағзаның құрғауы болады және витамин мен ферменттердің алмасуы бұзылады. Жоғалған өзгерістер дамиды, қанның құрамындағы хлоридтер төмендейді, кальций, натрий, қанның қоюлығы дамиды, гемоконцентрациясы, жалған лейкоцитоз, азотемия пайда болады. Ішек өтімсіздігі кезінде нервтердің қысылуы, қатты ауырсынуы шақырады. Жіктелуіне келетін болсақ, Еланскийдің жіктелуі болғанына байланысты туа біткен және жүре пайда болған. Даму механизміне байланысты механикалық динамикалық. Механикалық өзі обтурациялық және стронгуляциялық деп бөлінеді. Динамикалық ол паралитикалық, спастикалық деп. Клиникалық қағымы бойынша бөліктік, толық, жедел, созылмалы, қайталанбалы. Динамикалық ол спастикалық, дизентерия улану, паралитикалық жарақат, колика, лапаротомия, шашақай тамырларының тромбозы. Механикалық стронгуляциялық ішектің айналуы, ішектің қысылуы, обтурациялық ол тыртықтар, кисталар және ісікпен басып қалса. Ішек өтімсіздігінің клиникасы ол бәрілеріңізге белгілі, кенеттен басталады, құсу пайда болады. Өтімсіздіктің деңгейіне байланысты нәжістік, асқазандық деп бөлінеді. Жоғалған сұйықтар кезінде клоникалық қалтырауларды шақыруы мүмкін. Симптомдары жедел ішек өтімсіздігін анықтау үшін анамнезіне қараймыз. Науқастың ауыр халіне қарамай, қалай басталғанын, сипатын, ақырғы рет қашан болғанын, нәжісін анықтау керек. Бұрында ұстамалар болды ма, науқасты бастан өткен операциялар. Қараған кезде толық анық қарау керек. Науқастың жедел ішек өтімсіздігіне жара қақпасын жиі кездесетін жерін босату, өйткені қысылған жарық анықтау қажет. Кейін науқастың тері жамбыларын қараймыз. Операциядан кейінгі жараны тексерген сияқты ішті қарағаннан кейін шектелмеу керек, кеудені де қарау керек. Мүмкін бұрын тарақ абдоминалды жарақаттар болды. Жедел ішек өтімсіздігіне ішті зерттегенде керекті белгілерді байқау қажет. Іштің кебуі болады. Іш кебу обтурациялық орналасу және ауырудың уақытына байланысты әртүрлі болады. Іш географиялық іш деп аталынады. Бір жағы жоғары, бір жағы төмен. Терең пальпация ауырсынуы пайда болады. Пальпация кезінде тексеріп жатқан саусаққа ішектің қатаюы сезілуі мүмкін. Баллон тәрізді кеңеюі мүмкін. Құрсақ қабырғасын жеңіл шайқағанда мынандай феномен болуы мүмкін. Шайқалу шуы, шум плеска дейді. Ол скляров симптомы. Бұл симптом ішек өрімінің созылуына байланысты болады. Аускультативті іштің маңызды диагностикасын үлкен рөл атқаратын Лидской бойынша обтурационды ішек өтімсіздігі алғашқы кезден ішек моторлы функциясы сақталып тыңдағанда шуылдар естілуі мүмкін. Жедел ішек өтімсіздігіне дыбыстың жоғары тонымен сипатталатын тамшының шуы, ол спасококотский белгісі. Тік ішек ампуласының басқа да белгілері байқалуы мүмкін. Мысалы, клизма кезінде тазартушы сұйықтықтың қанша бөлікте кіргеніне мән беру керек. Егер аз, неғұрлым аз тазарту клизмасы кезінде сұйық енетін болса, тоқ ішекке онда ісік төмен орналасқан деген сөз. Лабораторлық көрсеткіштері эритроцитоз, гемоглобин жоғарылайды, лейкоцитоз болады. Осы өзгерістер стронгуляциялық ішек өтімсіздігімен сипатталады. Анализді олигория, калий мен натрийдің шығарылған мөлшері өзгереді, зәрде белок цилиндрлар пайда болады. Рентгенологиялық өзгерістер кезінде жалпы шолу рентгенограммасында іштің Плойбертті тостағаншалары сұйық деңгейі күмбез тәрізді жәнегі ауаның жиналуымен сипатталады. Оларға қарап аш ішек, тоқ ішек өтімсіздігі жоғарғы төменгі екен анықтауға болады. Жедел ішек өтімсіздігінің ағымы ол жәнегі ішек өтімсіздігі түріне сипатына байланысты болады. Червакиннің классификациясы бойынша үш кезеңнен ажыратады. Бірінші кезең бастапқы кезең жақын арада дамиды. Осы кезеңнің басты белгісі ұстама тәрізді
толғақ тәрізді жиі пайда болатын ауырсыналар. Екінші аралық дейді 12-36 сағат. Бұл кезде гемодинамиканың ауысу және пульсінің жиілеуі, қысымның төмендеуі қан қысымы, ауырсыну ұстама тәрізді, ішек кепкен асимметриялы, нәжіс ауаға толы, эритроцитоз, гемоглобинурия, қанның иеуі, шайқалу шуы барлығы оң болады. Үшінші кезеңде кеш немесе терминалды, ол 36 сағаттан сондамейді. Функционалды өзгерістер және тұрақты болады. Гемодинамикасы бұзылысын өршуі, пульс жиі, қан қысымы төмен, тілі құрғақ, нәжіс иісті, құсық, олигоурия болады. Ішек өтінісінің механикалық және динамикалық функционалды диагностикасы. Механикалық ұстама тәрізді болады, динамикалық тұрақты. Жағдай ауырлаған, ауырлығы жоқ, мазасыздану, науқас тыныш, іш асимметриялық, динамикалық та іш асимметриясы болмайды. Ішек перистатикасы көрініп есте, перистатика жоқ, құсу, жеңілдік әкелмейді, динамикалық та сирек құсады. Сифонда клизма көмектеспейді, немесе біраз жеңіл, клизма ем беруі мүмкін. Паранефралды блокада, рентген коловерті ұстаған шығар, көрсеткіші операция. Динамикалық та консервативті ем. Жедел ішек өтінісінің дифференциалды диагнозы аппендицит, онекелі ішек тесілуі барлық шұғыл аурулармен жүргізіледі. Бір айта кететін гинекологиялық және жедел урологиялық аурулармен де дифференциалды диагностика жүргізу керек. Аналық безін кистасын тұрақты ауырсыну болады. Бірақ толық тәрізді емес, ісік кіші жамбастан келеді. Жатырдан тыс жүктілікте науқастың ете кірінің бұзылуы, тері жауының саны, мие, бүйрек шаншу ауырсыну сезімі, шап аймағына беріледі, дизурия бұзылыстар болуы мүмкін. Алиментарлық интоксикация, құсу, пневмонияға тән көріністер, температура, жөтел, кеуде қуысындағы ауырсыну, миокард инфаркциясы, абдоминалды формасымен де дифференциал диагностика жүргізу керек, жүрек шекараларының кеңеюі, аритмия, ЭКГ арқылы тропонин тест алу керек. Мезентериалды қан тамырларының эмболия және тромбозы. Ішек өтімсіздің қандай түрінде болмасын, ем консервативті жолмен бастайды. Немесе операциялды дайындық ретінде инфузионды терапия жүргізеді. Асқазанға аспирация жасаймыз, назогастральдизон, сифонды клизма, паранефралды блокада, инфузия, дезинтоксикациялық ем. Емдеу шаралар жүргізу өтімсіздік формасы уақытына байланысты. Ішек өтімсіздің көбінесе жиі бастапқы сатыларында сифонды клизма жүргізіледі. Сифонды клизманың тәсілдері келесі слайдта көрсетілген. Операцияға көрсеткіш механикалық ішек өтімсіздігінде жансыздандыру міндетті түрде эндотрахеалды наркоз, операция ортаңғы лапаротомия, құрсақ қуысының ревизиясы, хирург ішектің жабысқақ жерін ажыратып, шашырқай түбіне 200 мл-дай 0,25% новокаинді ерітінісімен блокада жүргізіледі. Іш қуысына ревизия жасаймыз. Некроз болған жерді міндетті түрде резекция жасап, одан жоғарғы жақ ішек шығарылады. Оны жәнегі колостома дейді, илестома дейді. Ішек резекциясын жасайтын өзінің аймағы бар. Ішек біткен жердің 30-40 см аралықтан некроздың көрінген шекарасынан әкелгіш шағын 30-40, әкеткіш шағын 15 см аралықты алады. Келесі слайдта оң жақты гемикологтан мен көрсетілген. Или трансверзан астамозмен сон бүйіріне. Басқа айналмалы тәсілдері энтеростомия, цекостомия. Асқыну 20% науқастарда болады, 30% перитонит, 17% пневмония, 16% эндотоксикоз, 24% анастомоз тілістерін жетіспеушілігі, өлім қаупы 11%-ға дейін.
60 пайыз жастан жоғары науқастарда ішек резекциясы кезінде 55 пайызға дейін леталды жағдай болуы мүмкін. Сигма тәрізінің қатерлі ісігі болсын, немесе оның айналып кетуі некрозбен болсын, гартман операциясы жасалды, ішектің бұратылуы көрсетілген. Немесе уақытша жәнегде стомалар шығарылады. Мұнда майлы бойынша энтеростома. Тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет. Келесі жүздескенше.